Ух, ё-моё, мәссаған, отыра беріп уже ұйықтап қалыппын ғой. Так, менің балам тұрды ма екен? Қазір мен оны барып көріп келейін. Әйтпесе ол кеше түнде келіп еді, сағат түнгі 3-те. Кән, балам, қаяқтасың? Ей, бала, кіз, кіз, бала, ей, бала, қаяқтасың? Кіз, кіз. Так, сағат қанша болды өзі? А, мұнда отыр екенсің ғой. Ей, тұр, ей, жұмысыңа кешігіп қалған жоқсың ба сен? Қайдағы жұмыс, айтпақшы? Сабағыңа кешіккен жоқсың ба сен? Ей, папа, қайдағы сабақ? Бүгін демалыс қой. Туған жаққа барыңызшы, мен ұйықтағым келіп жатыр. Ей, ұйықтаған несі? Бар, даланы сыпыр. Ей, даланы сыпырған емес, мамам сыпырмай ма? Мамам қаяқта? Ей, білмеймін, мамаң қаяқта екенін. Походу, жұмысқа кетіп қалды ол. Бар. Жоқ, папа, мен бүгін Ютуб түсіруім керек. Ей, Ютубың атасын әлетсең, сол Ютубың бәле болды. Ей, бопты, жата берші, бар, өзім сыпыра саламын даланы. Ту, бұл да мені тыңдамайтын болыпты ғой. Мына кнопкаларын алғаннан кейін ба, құтырып кетті бұл бала ше негізі. Жарайды, онда мен кеттім. Не қардай, не қардай, бара берейін мен. Ойбай, абайла. Білейін, папа да қатырады екен. Тура ұйықтап отқан кезде тұрғызып адамды. Мә, бір ше, жақсы ұйықтап жатырмын. Боп, жарайды, тұрдым. Ал, ал, кән, папа қаяқта? Ой, өзі кетіп қалған емес. Мә, саған видео түсіріп тастау керек еді. Базар, кнопка алғансың ғой, керемет, керемет. Так, мен мына немді қосып жіберейін мен. О, болды. Так, енді мынаған отырамын қазір. О, хей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Нұрахмет KZ. Бүгін біздер, достар, осындай бір ойынды ойнайтын боламыз. Арада бір сағат өткен соң. Так, осымен, достар, біздің видеомыз аяқталды. Сіздермен болған мен, Рахмет KZ. Давайте, достар, сау болыңыздар. Уф, все, болып, тұрамыз. Мә, бір сағат бойы отырдым ба, арқам ауырып қалды ғой. Мә, папам келмей тұрғанда тезірек ұйықтап қояйын мен. Так, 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 опа, ұйықта. О, міне, болды. Уф, мына жерді қазып, қазып арқам ауырып кетті. Жарайды, қаза берейінші мына жерді. Е, тоқташы, менің балам бар емес па? Соған айтпаймын ба? Қазір мен оған барайын. Ей, бала, мынау әлі ұйықтап отыр ма? Ей, бала, кіз, кіз, бала, бала, кіз, кіз, қайда мынау? А, бағана жатқан жерінде шығар. Ей, бала, тұр, е, тұр, бар, ана күрекпе, күректі ал да, ана жерді қаз. Давай, мен неғып жерді қазып жатырмын? Мә, мен жерді қазып жүрмін. Қара, мен қазып тастадым. Бар, қаз, бар. Мә, мына күректі ал. Давай, мен кеттім. Давай ма, кеттім мен. Мә, ал мына күректі. Ой, папа да бір азанымен қолыма күрек ұстап алып, өзі душқа кіріп кеткен ес. Жарайды, барып қазып қайтайын жерді. Так, қай жерді қаз? Ол маған мына жерді қаз деп еді. Жарайды, мына жерді қазып тастайын. Уф, ё-моё, папа не керек өзі? Так, опа, а чё, не қаза алмай отырмын мен? О, міне, енді қазып жатырмын. Так, қаза берейін. Арада тағы бір сағат өтті. Ё-моё, арқам, арқам болып жатыр ғой, ей. Мәссаған, шаршап кеттім. Болды, осы жететін шығар. Так, болды, мен онда кеттім, ұйықтаймын. Мәссаған, кеш батып кетті уже. Сағат қанша болған өзі? Мә, сағат ема 6 болып кеткен ба, не? Так, жарайды, онда мен жата салайын. Папам жоқ сияқты ғой үйде. Так, о, болды, мен жаттым, болды, давай. Уф, ё-моё, ұйықтап кетіппін ғой. Сағат қанша болған өзі? 7 болыпты ғой сағат. Так, ана баланы тұрғызайын мен. Болды, ол маған болмайды екен. Ұйықтай береді, азаннан кешке дейін ұйықтай береді, видео түсіреді, болды. Не, сабағын дұрыстап та оқымайды. Ей, бала, кіз, кіз демей ақ қояйын, алдымда тұр екенсің ғой. Тұр, ей, тұр. Ей, бала, тұр, ей. Әкеңнің аузы, азаннан кешке шейін жата бересің. Тұр, ей, тұр, тұр, тұр. Кет, бар, болды, үйден кірмейсің, болды. Мені үйден қуып жіберді. Көреміз, бала. Мә, бір кнопкаларым қалып кетті ана үйде. Ё-моё, не істеймін енді мен? Ё-моё, сағат әлі 8. Ё, бопты, баба, көреміз кейін. Сіз де осындай кезде не істейсіз ғой. Уф, мәссаған, қайда барамын енді мен? Ё-моё, болмады мынау. Мына Брукхейвен қаласына кетіп қаламын ау жолда. Е-мая, мынау кім? Брат, бергеш. Мә, кетіп қалды. Олар мені тыңдап жатқан жоқ. Мә, болды, мен бармаймын үйіме, никак бармаймын. Так, ана бала кетіп қалды ма? Болды, кетсе, кете берсінші, маған бәрібір екен. Маған бұндай бала керек емес, оқымайды ол. Анша соның төсегіне барып ұйықтап алмаймын ба? Так, кеттім мен, ұйықтаймын. Ал, вот күтіп, менің арқамнан іздемей ұйықтап жатыр дейсің ғой. Қазір көрсетемін мен оған. Е, мынау кім да? Е, е, мынаумен не көріп кеткенсіз? Шынында екен ғой мынау. Так, қай жақта мынау? А, міне жатыр екенсің ғой. Болды, кеттім мен, давай. Вот так, кнопкаларымды алып кетейінші мен қазір. Так, мына кнопкамды іліп алайын. Вот, міне, все, болды, мен кнопкамды алып алдым. Мына кнопкамды да алып алайын қазір мен. Так, опа. Так, ё-моё, мына шеше алмай тұрмын. Все, алып алдым мен екі кнопкамды. Болды, папа, мен келмеймін енді үйіме. Все, давай, келмеймін, келмеймін. Қазір мен мына жақтан өзіме велосипедті алып алайын да, болды, кетемін мен, өзім жаңа өмір бастаймын. Болды, менің екі кнопкам бар. Мә, мен компьютерімді алуды ұмытып кеттім ғой. Ойбу, жарайды, маған бәрібір екен. Давай, мен кеттім бұл жақтан, Брукхейвен қаласына кетемін мен, давай. Ё-моё, ұйықтап кетіппін ғой. Так, ана бала келмеген бе екен? Маған келмепті ғой, кнопкаларын алып кетті өзі жалмауыз десе. Так, мен далаға шығайықшы. Кән, не болып жатыр? О, таң атып қалыпты ғой уже. Базар жоқ, базар жоқ. Кән, а, 12 болыпты уже. Жақсы, кетсе, кете берсінші, маған бәрібір екен. Оданша мына жерде отырмаймын ба? А, шашлык жеймін қазір. Ай, керемет, ай. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Достар, негізі бұл видео арқылы өздеріңіздің әкелеріңізді ешқашанда ренжітпеңіздер, олардың айтқанын тыңдаңыздар. Айтқанын тыңдаған жақсы. Ал егер айтқанын тыңдамасаңыздар, осылай сіздер де көшеге кетіп қала аласыздар и сөйтіп мүлдем үйге кіре алмай қаласыздар. Сондықтан да, достар, әке шешелеріңізді тыңдап жүріңіздер. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Сіздермен болған Рахмет Кезет. Давайте.